Мен жаңағыда сабағымды онымен де тездетіп жарты сағатта шығып кетуім керек, сол жақта болу керек, сол үшін асығамыз. Үйден шықтым. Қазір бізде бірінші сабақ ағылшын болады, сол кезде проект қорайын, яғни проект емес, просто презентация деп айтайын, иә. Соған жаңа дайындалдым, еще жол бойы сөздерді жаттап бару керек. Қазір менде сабақтар жоқ, өзімен өзім отырмын, бәрі бос кабинет тауып алдым, сондамын. Мен қазір біріншіден өзімнің контенттің заттарын жасаймын, одан кейін қазір болатын сабаққа кішкене дайындалып жүру керек, қандай қатты көп уақыт алмайды. Міне осындай жерде отырмын, мынау қазір мен қорғайтын типа презентация, постер. Осындай біздің бір кабинет. Мына жерде менің сөмкем. Ешкім жоқ, бос кабинет тауып алдым. Бүгін менде әлеуметтік желілерсіз бірінші күн. Қатты бір айырмашылық жоқ секілді, жай күн сияқты өтіп жатыр. Бірақтан мен телефоныма қараймын, ештеңе жоқ, инстаграм жоқ, не басқа нәрсе жоқ, сөйтіп сабағыма көшем, немесе жұмыстарымды жасаймын. Сондықтан да біраз уақыт артық менде, себебі менің активитимда күніне 2 сағаттай инстаграмда отырады екенмін. Бірақ ең қиыны үйге барған соң болады, себебі мен күні бойы шаршап келіп сөйтіп видео қарап жатамын кейде. Оның орнына енді басқа заттар жасайтын боламын. Менің ойымша бұл аптаны кәдімгідей қолданып қалу керек, себебі мұндай апталар қайталана бермейді. Және бір жақсы жері, бұл бір жағынан контент болады, осылай влог түсіріп жатырмын. Күшті менде бүгін уақыт көп ауысып қалды, сондықтан да керемет бір контент түсіремін қазір осы жерде. Оны менің инстаграмнан көресіңдер. Қолым жақсы көріну үшін осындай киім киіп алдым. Сосын мына жақта бакстейдж түсіретін бір телефон. Мынаумен звондаймын, мынаумен түсіремін, ал өзімнің телефоным актер болады. Не түсірейін деп жатқанымды айтайын, мына жақтан звондаймын. Осындай видео жасаймын, менің инстаграмнан көрсеңдер болады, ссылкасын қалдырамын. Вот камераны осылай қойып алдым, маған ұнайтын кадрды жасап алдым.
Ал мына телефонды қазір мында қоямын. Осы жерге. Керемет қадыр, күшті. Бірінші қадыр жасалды.